Сәлем достар, біз бүгін тәжвид сабағының кезекті дәрісін бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы мим және нун әріптерінің сөздің басында, ортасында немесе соңына келуіне байланысты түрленуі. Бірінші мим әрпіне назар аударайық. Мим әрпі алфавитте мына кейіпте жазылады. Осы мим әрпі енді сөздің басында жазылғанда, оның кішкентай айналып тұрған дөңгелекшесі ғана жазылады да, мына жолдың астына түсіп тұрған қайырылған жері екінші әріпке жалғанып кетеді. Үлгіге қарайтын болсақ, міне кішкентай ғана дөңгелекше жазылған, яғни одан кейінгі соңы екінші әріпке жалғанып кетуге ыңғайланып қойған. Мысал үшін алатын болсақ, мәләка сөзі иемденді деген сөз. Мим әрпін былай жазамыз. Кешегі өткен ләм әрпіміз. Және де кәф әріпті былай жалғаймыз. Кәф әрпі. Мәләка. Назар аударатын әрпіміз мим әрпі. Сөздің басында. Бұл әріп жолдың үстінде жазылады. Енді осы мим әрпінің сөздің ортасында келуіне тоқталайық. Сөздің ортасында мына кейіпте жазылады. Бір әріптің соңы келген, соған дөңгелекше болып айналады да, ары қарай екінші немесе үшінші әріпке жалғанып кете береді. Мысал үшін алатын болсақ, сәмиа сөзі естіді деген сөз. Син әрпі. Осы жерден бастап былай айналдырамыз, астан былай алып кетеміз де, айн әрпін былай жалғаймыз. Сәмиа. Назар аударатын тұсымыз міне мына жерде. Мим әрпі. Енді осы мим әрпінің сөздің соңында қалай келетініне тоқталайық. Қараймыз. Бір әріптің соңғы келген, соған бетіп шимайланып, немесе айналады да, мим алфавиттегі кейіпіне қайтадан оралады. Мысал үшін алатын болсақ, кәтәмә сөзі тықты деген сөз, жасырды деген. Кәф әрпін жазамыз. Кеше бұл әріпті өттік біз. Кә, мына шеттен бастап тә әрпін жалғаймыз. Кәтә, және мына шеттен бастап жаңағында бетіп айналдырамыз. Сөйтіп барып, астына түсіріп жүрміз. Кәтәмә. Назар аударатын тұсымыз міне мына шет. Кәтәмә сөзі. Осымен біз мим әрпінің сөздің басында, ортасында және соңында келуімен таныстық. Бұл әріптің ерекшелігі өзіне дейінгі әріппен де, өзінен кейінгі әріппен де жалғанады. Және де өзінің алдындағы әріппен жалғану үшін ол әріп оны қабылдаған болу керек. Егер де қабылдамайтын болса, сөздің басындағы кейіпінде жазылады. Енді бұдан кейінгі нун әрпіне тоқталайық. Нун әрпі алфавитте мына кейіпте жазылады. Нун әрпінің басы жолдың үстінде болғанымен, мына шеті бетіп жолдың астына түседі, қайтадан көтеріледі. Жол сызылатын болса, былай сызылады. Енді осы нун әрпі сөздің басында тек қана бә, тә, сә әріптері сияқты басы ғана жазылады. Ортасынан қиылып қалады да, екінші әріпке жалғанып кетеді. Мысал үшін алатын болсақ, нәшара сөзі, нәшара деген таратты деген сөз. Нун әрпі, одан кейін шин әрпі, одан кейін ра әрпі. Нә, шин әрпінің нүктелері, нәша, ро. Назар аударатын жеріміз мына тұс. Байқасаңыздар, алфавитіміздің басында өткен бә, тә, сә әріптерінің кейіпінде тек қана нүктелерінде ғана айырмашылық бар. Енді осы әріптің сөздің ортасында қалай кететініне тоқтайық. Міне, тура бә әріпі сияқты жазылады. Міне, бір сөздің соңы қайырылады да, екінші сөзге кетіп қалады. Бір толқын сияқты, ар жағынан екінші әріпке кетіп қалады. Немесе өзінен кейінгі әріп үстіне нүкте қойылады. Ал бә әрпінде осы нүкте астында қойылған болатын. Тә әрпінде осында екі нүкте қойылған болатын. Ал сә әрпінде осында нүктенің үшеуі қойылған болатын. Бұл да бір-ақ нүкте нунның. Мысал үшін алатын болсақ, қанаа сөзі қанағат етті деген сөз. Қоф әрпін жазамыз. Нун әрпін бұлай алып кетеміз. Қана және де айн әрпін бұлай жазамыз. Қанаа сөзі. Мән беретін жеріміз міне ашет. Енді осы нун әрпінің сөздің соңында келуімен танысайық. Міне, бір әріптің соңы келген, одан кейін алфавиттегі кейіпін сақтап, нун жазыла қалған. Мысал үшін алатын болсақ, ләғана сөзі лағнет етті деген сөз. Бұл сөз Құранда көп келеді. Лә, ашеттен айн әрпі, және де нун. Айн әрпінің үші Құранда көбінесе бай боялып келеді, ал жазғанда боямасаңыздар да болады. Лә-а-нә. Назар аударатын тұсымыз міне мына тұс. Осымен біз мим және де
нун әрпінің сөздің басында, ортасында және де соңында келуімен таныстық. Бұл екі әріп те өзіне дейінгі әріппен жалғанса да, өзіне кейінгі әріппен де жалғанып кетеді. Және де оны алдындағы әріппен бұл әріптің жалғану үшін алдыңғы әріп оны қабылдауы керек. Осымен біз екі әріппен танысқан болдық. Келесі сабақта біз «хә» және де «я» әріптерімен танысамыз, ал «вау» әріпін біз кешегі сабақтарда өткен болатынбыз. Сау болыңыздар.